Қытайдың Цянзу елді мекеніндегі химиялық зауыттағы жарылыстан қаза болған адамдардың саны 78-ге жетті. Осы уақытқа дейін елдегі 16 емханаға түрлі дәрежеде жарақат алған 1000-ға жуық адам түсті. Өсімдік зиянкестерін жоятын химиялық препарат өндіретін зауыттағы жойқын жарылыстың себебі әлі анықталып жатыр. Жарылыстың ізінше аймақта жер сілкінісі болды. Жергілікті билік тұрғындар жаппай уланып қалмас үшін қоршаған ортаға тараған улы химикаттарды жойып, зарарсыздандыру жұмыстарын жүргізіп жатыр.